Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін мен осындай керемет балған панкектердің рецептін айтатын боламын. Бірінші біз 2 дана жұмыртқаны алып, өзіміздің тостағанымызға жаратын боламыз. Содан соң 140 грамм шекерді салып, араластырамыз. Жақсылап араластырып болған соң 500 мл сүтімізді құямыз. Сүтімізді құйған соң қайтадан араластырамыз. Араластырып болған соң 400 грамм ұнымыз бен 1 шай қасық қопсытқышты саламыз. Тағы да араластырамыз. Мен бұл жерде видеоны қысқартып жібердім, себебі ұн мен тесто араласу үшін көп уақыт керек. Содан соң 3 ас қасық сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Содан соң орташа отта панкейкімізді жақсылап табамызға кішкене тамшы май құйып, оны табаның бүкіл жеріне жағып, панкейкімізді салып, екі жағын қарап қойып, жақсылап пісіріп аламыз.